2022 жылдың 1990-да учаскелік полиция инспекторы Қайрат Тұрлыпбаев мұзға құлап кеткен екі баланы аман алып қалды. Бүгін төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің бұйрығымен заманымыздың қаһарманы суға батқандарды құтқарған үшін медалімен марапатталды. Марапаттау рәсімін әріптесім дайындаған сюжеттен көріңіз. Оқиға 2022 жылдың 1990 айында орын алған. Сол күні кәмелетке толмағандар жөніндегі полиция инспекторы әдеттегідей жұмысқа бара жатып, 9-10 жастағы екі ұл баланың мұздың шетінен ұстап, айғайлап суық суда батып тұрғанын көрген. Полиция қызметкері суға түсіп балаларды бірінен соң бірін құтқарып, үйіне алып барып ата-анасына табыстаған. Автокөлігімен Көшек Батыр көшесінің бойымен жұмыс барысымен өтіп бара жатқан сәтімде ашық тұрған терезеден екі кішкентай баланың жылаған даусын естідім. Сол сәтте дереу автокөлігімді жолдың оң жағында тоқтатып, автокөліктен түсіп, қасындағы каналға жақындаған сәтімде мұз жарылып суға түсіп кеткен 9-10 жасар екі кәмелет жасқа толмаған кішкентай баланы көрдім. Содан мүлден ойланбастан суға кіріп, екі баланы шығарып, ата-аналарына аман-есен табыстадым. Бір қызығы, киімі су болған полиция лейтенанты болған оқиға туралы ешкімге айтпастан қызметін жалғастырған. Батылдық пен жанқиярлық әрекеті ұлдардың ата-аналар арқылы белгілі болған. 1990 айында болған оқиғаны біз енді ол кезде естіген жоқ. Сол кейінгі бақ құралдарынан бізге мәлімет түскені бойынша мұздың жарылу себебінен кеткен баланың екі баланы құтқарылуы туралы бізге мәлімет түскен болатын. Марапатталған азаматымызға жақсылық, қуаныш тілейміз. Төтенше жағдай болмасын. Айта кетейік, Қайрат Тұрлыбаев өзі бір жасар баланың әкесі. Ол мұны ерлік деп есептемей, азаматтарға көмек көрсетуді парызы деп санайды. Жансая Жанболатқызы, Семжан Жүзбаева, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.